Алматыда қылмыскерлерді тұтқындау кезінде екі полицей пышақ жарақатын алды. Наурызбай аудандық полиция басқармасына 9 сәуір күні қала тұрғыны келіп, өзін көлігін жалға алып, ақысын кешіктірген үшін автомобиль иесі ұрлап кетіп, ұрып соғып, екі телефонын алып қойғанын хабарлаған. Одан соң 14 мыңның орнына 40 мың теңге төлеуді талап етіпті. Ал жапа шегуші мен полицейлер қаскөйлер белгілеген жерге келгенде олар пышақпен бас салған. Салдарынан аға лейтенант Мухиддинов сол иығынан, полиция капитаны Қожаев кеудесі мен оң жамбасынан жарақат алды. Тәртіп сақшыларының өміріне қазір қауіп жоқ, ал қылмыскерлердің екеуі тұтқындалып, екеуі әлі іздеуде жүр.